Алматыда қыз ұрлады деп айыпталған экс-прокурор мен банктің белді қызметкері сот алдында жауап бере бастады. Оқиға былтыр қараша айында болған. Тергеу мәліметінше ішімдікке сылқия тойған банкир экс-прокурор досымен бірге өзінің жүріп жүрген қызын асқан қатыгездікпен зорлаған. Пәтерде негізі 5 жігіт болыпты. Дегенмен тек біреу ғана қамауға алынған. Ал экс-прокурор 84 миллион теңге тұратын зәулім үйін кепілдікке қойып, бостандықта жүр. Қалталы күдіктілердің талабымен жабық есік жағдайында өтіп жатқан сот процесі туралы Аруна Ортай толығырақ. Бұл экс-прокурор мен банктың білдей белді қызметкерінің қол іздері. Жәбірленушінің айтуынша 38 және 40 жастағы күдіктілердің көрсетпегені жоқ, түні бойы топтасып зорлап одан қалды. Соққыға жыққан тек таң атып, екеуі ұйқыға кеткенде ғана қыз пәтерден қашып шығып құтылыпты. Шылығымды мойынға байлап, үніңді өшір деді. Екеуі түні бойы тоқтаусыз зорлады. Тоқтатыңдар деп жалындым, жыладым. Сөзіме ешқайсысы құлақ асқан жоқ. Ұрып соғып көрсетпегенді көрсетті. Шашым жолымды, денемнің сау жері қалмады. Шаруам бітті, өлдім деп ойладым. Оқиға Алматының ең элиталы тұрғын үй кешендерінің бірінде болған. Банктың белді қызметкері өзінің жүріп жүрген қызын қонаққа шақырады. Пәтерде бұлардан басқа тағы бір жұп болған екен, бірақ олар көп ұзамай үйлеріне қайтқан екен. Солардың артынша пәтерге үш жігіт кіріп келген. Жәбірленуші үйіне кетпек болғанда экс-прокурор есікті құлыптап, қызға тиісе бастапты. Содан банкирдің де ойы бұзылып, екеуі қызды төсекке сүйреді, дейді жәбірленушінің адвокаты. Ал қалған үшеуі болса, әрі қарай ішімдік ішіп отыра берген көрінеді. Қыздың құтқарыңдар деген айқайын таңға дейін естіген үшеу қазір сотта куәгер. Күдіктілер арызыңды ал деп талай мәрте қоқанлыққа көрсеткен. Жәбірленушінің үйіне түнде барып, туыстарын қорқытып, болмаған соң ақша даусынды. Енді кәмелетке толмаған балаларының барын айтып, соттан жеңілдік сұрап отыр, бірақ біз олардың жазаға тартылуын талап етеміз. Мәліметтерге қарағанда істі боп жатқан экс-прокурор екі бірдей аудандық прокурордың көмекшісі қызметін атқарған, содан өсіп Алматы қалалық прокуратурасында да істепті. Тергеу басталғанда қамауға алынған мен көп ұзамай 84 миллион теңге тұратын коттеджін кепілдікке қойып бостандыққа шығып кеткен. Қамауда тек банкир ғана, ал сотта банкир мен экс-прокурордың құқығын 5 бірдей адвокат қорғап жатыр. Бүгін басталған сот процесінде олар тергеуге көңілдері толмайтынын айтып, істі қайта қарауды сұрады, алайда сот өтініштерін кері қайтарыпты. Ал атышулы процесс күдіктілердің талабы бойынша жабық есік жағдайында өтуде. Арун Ортай, Алмас Нұрдос, Алмас Абдешев, КТК, Алматы.